Дағдарыс кезіндегі дарақылық па, әлде сән бе? Қымбат темір тұлпар тізгіндегендер өздерін қойып, автокөлігін асыл тастармен сәндеп жүр. Төреғали Төрәлі мен Дастан Оразбековтің арасындағы кикілжіңге араша түсер жан бар ма? Ұлықпан Жолдасов ел ағасы атанды. Өнер иесі мерейтойын қазақы дәстүрмен тойлады. Армысыздар, эфирде хедлайнер бағдарламасы. Демек, қоғамдағы ең өзекті мәселелер мен мәдени өмірдің елеулі оқиғаларын білетін уақыт келді. Бүгінде бай бағландар көліктерін алтынмен аптап әлек. Темір тұлпарды көздің жауын алатын жылтырақ тастармен көмкеру бүгінгінің сәні ме, әлде еркеннің тірлігі ме? Ол туралы келесі сюжеттен білсек. Бүгінде көлікті жалға беретін орталықтағы машиналардың 60% дерлік әшекей тастармен көмкерілген, немесе сурет салынған. Көздің жауын алатын жалт-жұлт еткен темір тұлпарлар осы күндері трендте. Халықтың көңілін өзіне аудару үшін жасалатын әшекейлердің әр данасының өзі қыруар ақша тұрады екен. Әр көлікті сәндеуге миллиондаған тастар жабыстырылады. Мәселе, мына Бентли көлігі иесінің талғамына қарай әрленген. 64 дөңгелегін Сваровский тастармен көмкеру үшін жүргізуші қалтасынан 140 мың ақш долларын санап беріпті. Эксклюзивті әшекейлерді арнайы Швейцария елінен алдырған. В Эмиратах мы ездили отдыхать город. Бірде Араб әмірлігіне демалуға барған едік. Дубай қаласында өтіп жатқан автошоу көрмесін тамашаладық. Сол жерде машиналарда жылтыр тастармен әшекейлегенін көріп, қатты аңсарым ауды. Елге келген соң өзімнің қара түсті Бентли көлігімді асыл тастармен әшекейлеуді қолға алдым. Подбегают и сразу начинают. Көшеде кет бара жатқанда адамдар қолымен көрсетіп жатады. Маған өзіме жылтыр заттар ұнағандықтан арнайы тапсырыспен жасаттым. Өзге елден келген жаңалық біздің елдің тұрғындарын да қызығушылығын оятпай қоймады. Әсіресе қалталы азаматтар арасында қымбат көлікті алтынмен аптап, күміспен күптеуден жарысқа түскен. Десе де әдемі темір тұлпарды тізгіндеу шыдамдылықты, төзімді талап етеді. Мамандардың айтуынша, бір көлікті бағалы тастармен әшекейлеуге кемі бір ай уақыт кетеді екен. Сам процесс он занимает. Бірінші электрондық эскизін сызып аламыз. Содан кейін арнайы клеймен тастарды біртіндеп қолмен жабыстырамыз. Әрине, сапалы дүние шығаруға тырысамыз. Сондықтан ұзақ уақыт кетеді. Мәселен, Қытайда жабыстырылған тастар тез түсіп жатады. Яғни сапасыз. Техниканың дамыған заманында шетелде автомобильдерді көмкеру үшін адамның еңбегі қолданылмайды. Мұндай зергерлік жұмысты кәдімгі тігін машинасына ұқсас құрылғы орындайды. Сондай-ақ әдемі көлікке күтім де қажет. Тастар түсіп қалмас үшін оны кез келген матамен сүрте салуға болмайды. Оның арнайы жуғыштары болады. Көп жағдайда машина жуатын орталықтар алып бару керек. Нигара Масатқызы, хедлайнер. Орда тобының мүшесі Дастан Оразбековтің басы дауға қалды. Күллі түрігелі тамашалаған Түрк Вижіннен соң оңбай сынға шыраған ордалықтардың серісі тағы да ел аузында жүр. Оқиғаның мән жайын тілшіміз тарқатып айтып берсін. Шоу-бизнестің шыңын бағындырсам деп жүрген жандар үшін өздеріне қатысты айтылған теріс пікірлер мен ғайбат сөздер шығармашылығының өсуіне немесе керісінше өшуіне себеп болары хақ. Қасықтап жинаған абыройын шелектеп төгіп алудан қорқатын Дастан Оразбеков жақында ой білдіремін деп оңбай опық жет. Бәленің бәрі мына сұхбаттан басталған болатын. Төреғалиге болсын, енді жігіттер айыпқа бере көрмес. Басқа елдің әнін қазақ тіліне аударсақ, оны халыққа менің әнім деп шығару. Отандық телеарналардың бірінде Төреғалиді ұрлықшы деп атаған әңгімесінен соң әлеуметтік желі пайдаланушылары қарап қалмады. Төреғали туралы өте дұрыс айтты. Біздің халықтың музыкалық деңгейі өте төмен. Өйткені біз ұрланған той әндерін жақсы көреміз. Ал қалған әртістер ордаға жету үшін 20 жыл керек. Алға орда. Орда тобы керемет топ. Жастардың арасында танымал, бірақ Дастан аға мойындау керек. 10 жыл болса да кішкентай балалар мен қарияларды мойындаталмағанын білетін шығар. Ал Төреғали ағаны 1 жыл ішінде кішкентай баладан қарияларға дейін тыңдайды. Өз үйімде қарны ашып жүрген дүниені одан замайын аштым. Енді болар іс болды. Енді біз өзіміздің ойға түйдеген ұсынысымызды ұсындық. Енді інімнің өзінің үйтіп қабылдаған емес шығар деп ойлаймын. Оның жанкүйерлері осыншама дау дома қылып. Талғамына да талас жоқ. Ғаламтор арқылы бірі Төреғали Төрәліні, өзгесі ордалықтарды қолдаған жанкүйерлер айтысы әлі тыйылған емес. Алайда Дастанның оларға айтар жауабы мынау. Түймедей нәрседен түйедей нәрсе қылудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Болар іс болды.
Кім қалай қабылдайтын ол адамның өзіне тікелей байланысты деп ойлаймын. Айта кетейік, өнер иелерінің арасында бірін-бірі сынап мінеуі заңды құбылыс. Айдана Құрманғали, Тимур Нұғманов, Хедлайнер. Лұқпан Жолдасов жеке меншік мерекесін киіз үйде атап өтті. Өнер саңлақтарының тайлы тұяғын қалдырмай шақырған әншағамыз Ұлан Асыр той жасап келушілерді қарқ қылды. Толығырақ әріптесінің бейне материалында. Кішігірім банкет па десе, мұра жоқ, мұра үлкен той ұқсайды. Медеу аға айтса айтқандай, той Ұлан Асыр көл көсіретуде. 50 жасқа күнде келмеймін деді ме қайдам, Лұқпан аға ақшаның көзіне қарамаған секілді. Игі жақсының басын қосқан туылған күн иесі той думанның азайған дағдарыс заманында дарындыларды бір марқайтып тастады. Әрине, дағдарыс әсер жоқ емес, бар, жасырмаймын сол. Өйткені жиындайлар азайды. Бұл той тізгіні асаба Нұрханға тиіпті. Ол өз сөзінде бұл кештің бітімі бөлек болатынын алға тартты. Негізі бірден келістік біздер. Еркін отырыс болады. Музыканттарын тілмен айтқанда сейшін жасап дегенде ба. Мен бір күндік бір кішкене табанымнан тозып жүгіргенімді ақшаға санамаймын, есептемеймін. Сондықтан бүгін кеште мен тегін қызмет жасап жатырмын. Туған күн иесі ақтүтек ақпанда дүниеге келсе де мінезі әрдайым жайдары. Батыстан шыққан дарынды ұл жарты ғасыр ғұмырына дейін 300-ден аса ән жазыпты. Олардың басым бөлігі хитке айналған дейді үзеңгілестері. Ал Нұрлан Абдуллин бастаған өнер иелері әріптесіне жылы лебіздерін аямады. Кешіріңіздер, мен Германияда жүрмін деп ойлап қалдым. Лұқаңды біз білеміз, сол күйі қалып қойса өте керемет. Жамбылдың жасына жеткенше сахнадан түспеуін тілеймін. Ағамызды жақсы көреміз. Денсаулық мықты болсын. Ауырмаңыз, Лұқпан аға. Құрғақ қасық пен ауыз жыртудан аулақпын деген әріптесі Медеу Арынбаев сыйлығының сомасын да абайсыз айтып қалды. Мен сыйлық алып үлгерген жоқ, 50-ге толып 50 мың теңгені беремін болды. Дастарханды молынан жайған той иелері аста төк тағамның сан түрін меймандардың алдына ұсынып әлек. Ең қызығы бұл кешке Лұқаңа мейрамхана атынан ерекше сый жасалған. Лұқпанның гитарасын фотоға түсіріп салып жіберіңдер деп та, соны жан-жағынан әртүрлі ракурста түсіріп фотосын салып жібергенбіз. Енді бүгін көріп отырмын, гитараны айнымай жаңа үлкен мынандай адамның жаңағы бойындай торт жасапты. Көп-көп рахмет. Төбесі көкке екі ақ ел жетпей жүрген Ұлықпан мырза тойға келген қонақ саны жоспарланғанын асып кетті деп мәз. Енді шақырғаны 300-дей шақырды, бірақ одан да көп сияқты оған түсінбей жатырмын. 50-ге келіп жатырмын. Құдайға шүкір, немерелі болдым. Енді бәрі жақсылықтар басталып жатыр, жаман емес. Ұлықпан Жолдасовтың әнін шыр айналып билеген қонақтар таң ауа үйлеріне тарқады. Ықылас Тұрсынбек, Тимур Нұғманов, Хедлайнер. Қазақстандық әнші Диана Шарапова соңғы уақытта жаңа бейнебаяндарын жеке емес, жұппен түсіруді әдетке айналдырған. Дегенмен, даусы зор, стилі бөлек сылқымның бұл өзгерісі көптің көңілінен шығып жатқан өтірік емес. Кезінде Сергей Зверевпен жаңа жылдық кешке асыққан ару, бұл жолы диджей Умбертімен достарына жыр арнаған. Көгілдір экраннан көрсетілген күнақ Диана мен Умбертоның қайдасыңдар достар мән баяны шоу-бизнестегі таңдаулы туындылар қатарынан бірақ көрін. Екі орындаушының шырқаған қазақ тіліндегі әні Куба елінде де хитке айналыпты. Маған кубалықтардың жарық шырқ еткен қарқындары ұнайтын және олардың музыкалық мақамдары да ерекше. Сондай-ақ Умберто маған өзі хабарласып, менде бір ән бар. Оны сенімен орындағым келеді деп айтқан. Тіпті диджей өзімен бірге жаңа туындының сөзін ғана емес, өңделген әуенін де дайындап келген. Осылайша әніміз тез арада жарыққа шықты. Диана бұл ән баянға тиянақты дайындалған. Алыстан көлек алдыртып, бетерлеуге шебер визажистер жалдапты. Дүниені жасауға атсалысқан топқа бекештің алғыстан басқа айтары жоқ. Сразу такое командное какое-то ощущение у людей. Біздің бейнебаяннан ұжымдық ұйымшыл жоғары дәрежедегі еңбекті бірден байқауға болады. Арнайы ұйымдастырылған флешмоб биіміз ән баянға одан әрі сән бере түскен. Және осы сынды дүниені алдағы уақытта жеке авторлық әніме қолдануды жоспарлап отырмын. Тынымсыз әнші жуырда Қазақстанның біраз бөлігін аралап, бейкештерін ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Айдана Құрманғали, Михаил Полищук, Хедлайнер.
Оскардан үміткер актерлардың қатарын әліккен Ди Каприо Монголияға қоныс аударды. Актер бұл елде бүркітпен аңға шығып, киіз үйде тұрмақшы. Лео осылайша көшпенділер мәдениетімен етене танысып, өзін физикалық және психологиялық тұрғыда шынықтырмақ. Оның жолсерігі атақты швед зерттеушісі Йохан Эрнст Нильсен екен. Ди Каприо бұл сапарға шығу үшін 95 мың доллар төлепті. Биылға жоспарланған саяхаттан танымал актер Оскарға қолы жетіп, ойынан айнып қалмаса болғаны. Әдеттегідей дәл қазір спорт әлеміндегі жаңалықтардан хабардар болсақ. Толығырақ әріптесінің бейне сюжетінде. Дәурен Елеусінов кәсіпқой бокстағы 5-ші жеңісіне қол жеткізді. Ол қарсыласын 1-ші раундта нокаутқа жіберген. 2-ші орта салмақта өнер көрсететін қазақстандық боксшы бұл жолы 25 жастағы америкалық Бернард Томаспен жұдырықтасқан. Жекпе-жек Нью-Йоркте өткен. Күрестен де күштілер анықталды. Қазақстандық Досжан Қартықов Тайландта өтіп жатқан күрестен Азия чемпионатында алтын медальға қол жеткізді. 72 келі салмақтағы Қартықов финалда өзбекстандық Дилшот Джон Турдиевпен кездескен болатын. Кездесу нәтижесінде қарсыласын 4-0 есебімен жеңді. Еске сала кетсек, Тайландта күрестің 3 түрі еркін, грек-рим және әйелдер күресі бойынша Азия чемпионаты өтіп жатыр. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин Boxing Cent порталында берген сұхбатында 23 сәуірде өтетін Доминик Уэйтпен кездесуі жайлы және Сауль Альварес туралы да айта кетті. Альварес ұлы чемпион, бірақ оның менімен 155 фунтта бокстасқысы келеді дегені шындыққа жанаспайды дейді ол. Десе де Гена осы жылғы 2-ші жекпе-жегін Саульмен өткізуде мүмкін екенін айтып қалды. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы биыл Рио-де-Жанейрода өтетін 31-ші жазғы Олимпиада ойындарына Қазақстан спортшыларының дайындығымен қатысу жөніндегі шұғыл штабының отырысын өткізді. Жиында спорт медицинасын дамыту мәселесі де сөз болды. Басқосуда министр елімізде антидопингтік қызметтер қайта жасақталып жатқанын мәлімдеді. Ықылас Тұрсынбек, Headliner. Құрметті көрермен, спорт әлеміне қатысты соңғы жаңалықтарды күн сайын таңғы сағат 9-да 102.2 жиілігіндегі Energy FM радиосынан біле аласыз. Headliner-дің қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ, Instagram-дағы Айғылақ HitTV.kz парақшасынан да оқуға болады. Әзірге осы. Амандықпен жүздесейік.